Жахан жаңалықтарын ойсақ, Ақштың 6 бірдей штатында коронавирустан қайтыс болғандардың саны рекордтық көрсеткішке жетті. Еуропада жастардың жаңа инфекцияны көптеп жұқтыруы аймақтағы эпидемияны қайта күшейтеді деген қауіп бар. Ал Сауд Арабиясында жылда 2,5 миллиондай мұсылман қатысатын қажылық 1000 адаммен ғана басталды. Өткен тәулікте Ақшта коронавирусын 1300-ден астам адам қайтыс болды. Бұл мамырдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Және де 6 штатта COVID-19-дан өлгендер саны рекордтық деңгейге жеткен. Олар Арканзас, Калифорния, Флорида, Монтана, Орегон, Техас. Құрама штаттар жаңа індеттен ең көп зардап шеккен ел. Мұнда коронавирусты 4,3 миллионнан астам адам жұқтырып, 148 мыңдайы жан тәсілім етті. Планета бойынша 16,7 миллион тұрғын инфекцияланды. Осы науқастардың 4,5 миллионы Латын Америкасы мен Кариб бассейні аймағынан. Әлемде пандемия қарқын алып келеді. Өткен 6 аптаның ішінде вирус жұқтырғандар саны 2 есеге көбейді. Оңтүстік шығыс Азия мен жерорта теңізінің шығысында да COVID диагнозы қойылғандар 2 миллионға жуықтап қалды. Сонымен қатар Африка мен Тынық мұхиттың батысында 100-ден мың адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше Еуропада жастар арасында осы ауруға шалдығу оқиғаларының жиілеуі аймақтағы эпидемиялық жағдайды қайта нашарлатуы мүмкін. Жалпы алғанда бұл континентте дауасы жоқ инфекция 2,3 миллиондай адамнан табылды. Аталған ұйымның мәлімдеуінше коронавирус маусым таңдамай тарайды, сондықтан одан жазда қорғай алмайды. Бір қасаң сенім бар жазда бұл проблемадан құтыламыз деген. Сол жаздың өзі де проблема. Жаңа вирус барлық маусымды жақсы көреді. Италия парламентінің жоғарғы палатасы қаңтардың 31-де жарияланған төтенше жағдай режимін қазанның 15-не дейін созу туралы құжатты мақұлдады. Бұл ұсынысты депутаттарға премьер-министр Джузеппе Конте ұсынды. Сауд Арабиясында қажылық басталды. Оған жылдағыдай 2,5 миллион емес 1000 шақты адам ғана қатысып жатыр. Солардың 70% осы корольдікте тұрып жатқан шетел азаматтары. Қалғандары коронавирустан жақында айыққан дәрігерлер мен қауіпсіздік қызметкерлері. Арыстан Ысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.